Ережені елемегендер жазаланды. Алматы облысында кептеліс кезінде жолақпен жүрмей, жол шетіне шығып, тәртіп бұзатындарға рейд жүргізілді. Қарбалас кезінде қарсы бетке шығып, ол әрекетінен әбестік көрмейтіндер де табылды. Таңғы кептелістегі жағдайды көріп қайтқан әріптесім Асқарбек Қазанғап толықтырып баяндайды. Батальон, становись! Равняйсь! Смирно! Таңғы жеті. Сап түзеген сақшылар кезекті жұмыс күніне кірісті. Бұл Алматының кіреберіс қақпасындағы облыстық жергілікті полиция басқармасы орналасқан жер. Жол қауіпсіздігін қадағалау үшін экипаж жан-жаққа жөнелтілді. Сағат тілі таңғы 7:30 Алатау Алматы тас жолында тұрмыз. Күнделікті кептелісінің қызатын шағы. Өз жолағында таспаққа жүріспен жүруге жүйкесі шыдамайтындар жол жиегіне шығып ережені бұзып жатады. Айтып ауыз жиғанша алғашқы тәртіп бұзушылар сақшылардың қырағы көзіне ілікті. Жолаққа қайта түскенмен ол қулығын асыра алмады. Қай жақтан шықсаңыз да бірден автокөліктер жолаққа шығу керек. Жол талғамайтын бұл джиптер үшін жиекпен жүру қалыпты құбылыстай. Ереже бұзғанмен қоймай полицейлерге өз шындығын дәлелдеуге дайын. Бүгін тәртіп бұзушылар хаттама толтырады, келісесіз бе? Жоқ, мен келіспеймін, потому что мен қалай келісемін оған. Потому что айтамын, поток көп тұр, көріп тұр ситуацияны. Тіптен қарсы бетпен құйғытудан қаймықпайтындар да табылды. Өзінің де өзгенің де өмірін қатерге тіккен жүргізуші ең болмаса кінәсін мойындауға намыстанатындай. Жолдың қарсы бетін не үшін шықтыңыз? Яғни без комментариев, давайте. Сақшылар тоқтатқан қай көліктің қожайыны болмасын асығыз. Заң бойынша айыппұл салам десе 40 сылтауын айта шығады. Тәртіп бәріне ортақ. Соңғы 4 күннің өзінде 800-ге жуық әкімшілік хаттама толтырылған. Қазіргі таңда Алматы облысында жол жүру ережелерін бұзған үшін ілеспе жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Бұл жол жүру ережесін бұзған үшін, жолдың шетімен жиегімен жүрген үшін айыппұлдың несі 15 айлық көрсеткішті көрсетеді. Осындай рейдтер бізде айына 2-3 рет жүргізіліп тұрады. Айналдырған 2 сағаттың ішінде 100-ден астам жүргізуші ережені бұзып үлгерді. Кептелісте оңды солды ойқастаған көліктер осы маңдағы тұрғындарды мезеткен. Өйткені жиекпен жеткізгенде шаңдатып жаяу жүргіншілерді шаңға қағалтады. Әзірге айыппұл темір тұлпар тізгіндегендердің тәртіппен жүруіне сеп болмай тұр. Асқарбек Қазанғап, Алмас Әбдешев, КТК, Алматы облысы.